Ассалаумағалейкум. Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген. Жөргегімде таңыстым мың тіліммен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Мен қазақпын, ажалсыз анамын мен. Құрсағымда сыйдырам даланы мен. Пәк сәбимін бесікте өл деген. Дәуірлермен құрдаспын, данамын мен. Мен жігітпін, айқасқа сынға асықпын. Жүрегі кеудемде бар, шынға шықтың. Жанар таудай жойқылып жұлқынғанда сарығытсам, қыран боп шынға шықтым. Осындай боп білмеймін, кімнен тудым? Бәлкі қисақ, бәлкі бір ғыннан тудым. Деп сатытты біреулер, күннен тудың. Жоқ сірә, мен қарақыл күннен тудым. Руым көп солардың аттарындай, мінезім бар таулардың қатпарындай, ән жырым бар бабалар хаттарындай, әжімім бар бейнеттің таптарындай. Қаза тапқан солдаттай ізгөлімнен, қалаларда жатыпты түзбелінен. Қаңқалары табылып жатылыр қазір, соғыстар мен жорықтар іздерінен. О замандас, сол арғада бір қараңыз, әр кірпіші, әр тасы бір қораңыз. Өлгендерді тірілтіп, өмірлетіп, өшкендерді табатын тек қана біз. Мирасыма, мұрама азба сода, алынбайды алтындай қазбаса ода. Терені көп, тұңғиық тарихым көп, жылдар көші, том-томдап жазбасы ода. Жаза алмадым, қайтейін хат білмедім, білдім бірақ, найзамен аттым белін. Ат үстінде ұмыттым кедейлікті, ат үстінде өлсен мен шатпын дедім. Кейін білдім жерінде шар екенін, өз өлшемі, өз шегі бәр екенін. Көгіздеп көтеріп тұрған соны, ысырап боп жүріппін бәрекелдім. Ал бүгінше, бүгін мен азаматпын, жазалатын тарихқа қазағатын, жазалатын дүниелік дастандарды, жазалатын ғылымға қазағатын. Атымның да кеше ғой таңылғаны, оған дейін не тамба таңылмады. Солар жайлы ойласын ұрпағымыз, шолпан қызы шапақты таңылдары. Бұхар жырау қазақтың ханы Абылай. Қазақтың ханы Абылай. Абылай ханым бұл қалай? Ақ қиықты аспанға ұшпастай ғып торлады. Құлағанға ұқсайды қазақтың қамал қорғаны. Қайғырмаңыз, қайғырмаңыз ханзадам, айтпасыма болмады. Батырың өтті Бөгенбай, қиядан қиқу төгілсе, аттың басын тартпаған, қисапсыз қол көрінсе қорқып жаудан қайтпаған. Қазақ деген халқынан, батыры шыққан даңқынан, қарсыласқан асылдар қорғасындай балқыған. Батырың өтті Бөгенбай, бұтақты мүйіз бұғысы саласындай жайылған, мылтық атқан мергені киген қойдай қайырған, құланы құлындай тулаған, түлкісі иттей сулаған, қыз-қыстайтын жерінде сол сықылды тауылған. Батырың өтті Бөгенбай, асу салған тас бұзып, тарпаға тай беліңнен, қол қондырған қос тігіп борлы деген көлінен, қалмақты шапқан сулатып, Ақшәулінің өрінен, қоныс қылған найманға бәрін қуып жерінен. Келмей тұр аузым айтарға, батырың өтті Бөгенбай. Қара керей Қабанбай, қаңшығалы Бөгенбай, қаз дауысты Қазбек, Шақсағұлы Жәнібек, ормандай көп ортасы содан шыққан төрт терек. Тұғыр болған сол еді, сіздей төре сұңқарға, бәйгілі жерде бақ болған, сіздей асқар сұңқарға. Келмей тұр аузым айтарға, батырың өтті Бөгенбай. Елде қалған ер үшін, жауда қалған кек үшін, қазақтың абырой арына сарп қылған бар күшін. Қайыры болсын халқына, сабыр қылы ойла келмесін. Қариян келіп жырлап тұр, еңбек сіңген ер үшін. Батырың өтті Бөгенбай. Әй Абылай,
Сен 11 жасыңда әншейін ақыл едің. 15 жасқа келгенде арқада Әбілмәмбет төренің түйесін баққан құл едің. Абылай атың жоқ еді, сабалақ атпен жүредің. 20 жасқа келгенде онында көрген жерім бар, Жаныс Қарабайдың қолында түнде туған ұл едің. 25-ке белгенде бақты берді басыңа, тақты берді асыңа. 30 жасқа келгенде дүниеде кең едің. 35 жасқа келгенде қара судың бетінде сығылып аққан сен едің. 40 жасқа келгенде алтынды тонның жеңедің. 45 жасқа келгенде жақсы жаман демедің. 50 жасқа келгенде 300-дің баласының атының басын бір кезеңге теңедің. 55 жасқа келіпсің, жақсы болсаң толарсың, жаман болсаң маужырап барып соларсың. 65 жасқа келгенде әрбір атқа қонарсың, жұмсасаң бала тіл алмас, қатының қарсы шауып ұялмас. Әрнешік күнің сол болар, еңкейіп орақ орарға, тоңқаймасақ терерге. 70 жасқа келгенде 70 деген жел екен, шала ауырып бір екен. 85 жасқа келгенде жылу болмас қойының, қару болмас сойылдың. 80 деген сор екен, шыңдап ұрған перекен. 85 жасқа келгенде екі қара көздалар, аузыңдағы сөздалар, бойыңдағы нұрдалар. Бетіңдегі нұрдалар, бойыңдағы шырдалар, аузыңдағы сөздалар. Қолыңдағы істалар, өлмегенде нен қалар. 95 деген тор екен, дүйім жанның қорық екен. Қарғейін десең екі жағы ор екен, найза бойы жар екен. Сүп кетсең түбіне, түбі жоқ терең көл екен. Ел қонбайтын шөл екен, келмейтұғын неме екен. Дөске Әлімбайұлы, Кенесары. Сөз шығады ақылдан, ақыл айтар жас ғой, айырылмаған жақыннан. Бақытты бала туады мейірімді қатыннан. Бір хикаят сөйлейін, аратаса бұлай. Қасым ханның баласы Кенесары батырдан. Наурызбай туды ер болып, бір шешеден артынан. Екеуінің бағасты Қарағазы халқынан. Жаңылмаған осылар уәденің шартынан. Мұны естіген ерлердің денесі иіп балқыған. Ер Наурызбай ойлайды, Текеже үміт мінсін деп. Найза теспезі құтпеш, шеге көз сауыт кесен деп. Кенекенің артынан жолдас болды берсем деп. Жау қарасын көргенде, жекпе-жекке келгенде, үйлетері бетіктен абылайлап десем деп. Дос дұшпанның арасын айырып әбден білсем деп. Қонсыма таласқан дұшпандары түрсем деп. Сарыарқаның даласы халқының қазақ жереді. Қалмақ Қытай шүршітпен елемес бізге дереді. Оңтүстіктен тағыда бір жау қаптап келеді. Екі жақтан қысқан соң атты белі секілді. Сорлы қазақ баласы таршылықты көреді. Қалайшағын көреді. Құдайы қылып мал сойып, аман қыл деп халықты әуелден батыр тіледі. Ел үшін жаға жыртысқан, жапысып жаумен қырқысқан Наурызбай мен Кенені мақтауыма келеді. Арандыққа ауған соң қазақтың кейбір баласы патшаның келіп жабылды арқағына қақжаласы. Бұған қалай шыдасын Кенекемдей данасы. Кенесары батырға қан жауғандай боп кетті жер мен көктің арасы. Кенесары батырдың қан толғандай қыздарды, көзінің ақ пен қарасы. Қастығын патша қоймаса, дұшпандығын жоймаса, өртенер деді қаласы. Айдарлысы қыл болып, тұлымдысы тұл болып, екі талай күн туып, бота сөлген түйедей боздап қалар анасы. Жүрегіне дақсалар найзадан болған жарасы. Омыртқасы үзіліп, қабырғасы қақырап, жыртылар деді жағасы. Опасыз туған болса ол өліммен тең бағасы. Наград берем деген соң Қыпшақтан кетті ыбырай. Советник боп Тұрлыбек ол да кетті сұмырай. Бәсентейін мәселке шыдап тұрсын ол қалай. Қыз дауысты Қазбектің аруағын аттап сыйламай. Ауылынан кетті шалынбай. Жемсау кеуіп барға Тобықтының елінен. Сурла шықты Құнанбай. Құдай мене қалған жоқ, қоңыр төре қалған жоқ. Найманнан шыққан ерден де алдартына қарамай, ол да кет жарамай. Баран жақын жағалай, мұның бәрі Кенеге.
қасірет болды бір талай. Ойран салмай жауыма шыдаймын деді мен қалай. Қазақтың жиып батырын мысын қосып жинайын. Қолды түсеп көкнеза желкесі жаудың қияйын. Арғыннан шыққан Ағбай шапыраштығы бұғбай. Толқын найза сілтеген шәкір Жауке Төлебай. Азғуа қуат беретін туған інім Наурызбай. Қайратты қалай тыяйын. Атамның еді жолдасы Қарт Бөгенбай бар еді, оған бар дос болған. Тарақты да Байғозы назымды соған қияйын. Төрт уылда Жанайдар жиһанасқан ереді. Тамадаға танашты шақырса молда келеді. Базар батыр бөлшеде ерегіскен дұшпанның жау жазасын береді. Көбек жатыр және бар, жауға жеке кіретін Бижан батыр тағы бар. Мінген әті көк шағыр, әкесін аты Алшағыр. Жарраштың жеті бір еді, қайраты мұның іреді. Оған ері жолдас боп көк аласы мінеді. Немересі Жұманның Байқан батыр келеді. Ерегіскен тақсырау жоңғайда дереді. Байқан батыр ерлігі оның дағы мол еді. Кенесары батырдың жауғаттанар жол еді. Жиналған осы батырлар 800-дей қол еді. Кененің сонда мінгені сансыз қолдан ұзатын шамадан алған тор еді. Батырлар шығып жайнады, нар кескенді қайрады. Арма тұлпар мінгені беттері жаудан таймады. Біздің ауыл шұрайлы ахоу, тоғыз бұлақ семірген, ей тұр алмайдау, оу өгіз құлабау. Кейбір жаман тамшыға ахоу, жет алмайдау дәметіп, ей жаратқаннан, оу теңіз сұрап ахоу. Орта меркі, шет меркі, меркі қарқара кеген менен, оу жердің көркі. Білім алдым Истанбул ахоу, қаласында қазақтың ей тәлім бердім, оу баласына. Өлгенен соң құржылар ахоу, тірісінде кім жетер ей адам затын, оу бағасына. Ахоу, орта меркі, шет меркі, меркі қарқара кеген менен, оу жердің көркі. Оу жердің көркі. Ай, бәрекелді, қосып қошеметтеп отырыңыздар. Келесі орындайтын ән Маң-Маңгер. Maң-Mаңгер кекілің келте, жалын майда байлаған сені сақтап, қалқатайда желесің желмаядай жануарым, көрейін қызығынды осындайда. Ахоу, Маң-Маңгерім,
сандал керім өзіне осынау әнді сала келді. Маңмаңгер ән қосайын жүрісіне дер екен қалқа қалай келісіме сыдыртып маңмаңгермен келе жатып осынау ән күйіндіріп тізкесіме ахоу туған елім балаң едім өзіне осынау әнді сала келді. Ай бәрекелді, қол соғып. Өзгеме сөзім айтамын жайымда, жүрегім жалын атқан сөз дайындай. Тереңдей тынып жатқанда бұл күйдей, тербетіп құлатып бір қозғайындай. Аман жырағым жаның қасым аман, мен алған бір атаның ғасырымын. Біреуге жұртта қалған жасығымын, біреуге аспандағы асылымын. Екі көз екі жұлдыз маңдайдағы, көруші құбылысты қайдағы. Япырмау сен де бір күн сөнермісің, қап-қара түнек болып маңайдағы. Кенжайдың құшағымдау дүниеге, білдім мен қайғырда сүйенеде. Әйтеуір әрі-сәрі болған жоқ, ұқтым мен көңілімнің күйінеде. Аяған жүрегім жоқ жолдасымнан, сый көрді не бір саран мол қасымнан. Жолдасын жүзін қайта алдым жинап, айырылсам ала көңіл ондысынан. Дүниеге келер әлі талай қасым, олар да бұл қасымды бір байқасын. Дауылдай өртке тиген өлеңімдей, қасымның өзі емес деп кім айтасын. Дауылдай өртке тиген өлеңімдей, қасымның өзі емес деп кім айтасын. Ай бәрекелді, қол соғып қошеметтеп қойыңыздар. Аңсаған балаларыңыз келесі орындайтын әнінде қол соғып қошеметтеп тамашалайық кәнекей. Жасымда балдырған, талайды сөзге қандырған, сол балдырған кезімде ғашықтық оты жандырған. Айналайын халқымнан, алдымнан шырақ жандырған, мәжілісімдай көркейтіп, халқым арқалап алдырған. Бір сағатта оң көрсе, халқым әнім жаңғырған.
қасында жүрдің қандай боп, күмсе тартқан сымдай боп, қаламба деген ой бар ма, апа қушын ақшалдай боп. Алпысқа келдім жамағат, шықпадай халқым жаманат, қалдырғанды тапсырдым, сұраған саған аманат. Қалдырғанды тапсырдым, хақыма менен аманат. Ай бәрекелді, әдемі әнін орындаған аңсаған ұлдарыңыз. Аралаймын алымды тарлан менен аха, қарамайсың қасына барған менен хәлөлім ай. Ойнамайын күлмейін десен дағы аха, өтіп барат жас дәурен арман менен хәлөлім ай. Тай борылды шабысай, сәйгүліктің дабысай, көкейімнен кетпейді ау, қалқатайдың Бетер деймін ендеше, бетер деймін аха, осы бүгін көңілді көтер деймін хәлөлім ай. Осы бүгін көңілді көтермесен аха, ойнағаның күлгенін бекер деймін хәлөлім ай. Тай борылды шабысай, сәйгүліктің дабысай, көкейімнен кетпейді ау, қалқатайдың Тай борылды шабысай, сәйгүліктің дабысай, көкейімнен кетпейді ау, қалқатайдың Ай бәрекелді, қосып қошеметтеп отырыңыздар. Келесі орындайтын ән «Туған жер» әні Жаңбырбай Аңсардың орындауында. Алыс кетсем мен сені аңсап жүрем, сағыныштың сазымен аңсап жүрем туған жер. Ауылымның түтін қымбат маған белдер құлақтаған туған жер. Туған жер өзің дегенде жүремін әркез өлеңдеп, бір сезім билеп барады жүрегім дүрсіл қағады. Көзді тартып жайнайды далам гүлден, қасиетімді қашанда балам білген туған жер. Бұл өмірде шіркін не жетеді ау, құшағымда әкеммен анам жүрген туған жер. Туған жер өзің дегенде жүремін әркез елеңдеп, бір сезім билеп барады жүрегім дүрсіл қағады. Туған жер өзің дегенде жүремін әркез елеңдеп, бір сезім билеп барады жүрегім дүрсіл қағады. Бір сезім билеп барады жүрегім дүрсіл қағады. Бұқар жырау Қалқаманұлы, сәлем бір сөздің анасы. Сәлем бір сөздің анасы. Әйлек айтқан данасы. Шығанақтан шырқайды, о біреудің танасы. Оның сөзін таңдасан, баяғы айтқан жаласы.
өтірікті шын қылған, ол Алланың қызыл көзді пәлесі. Айтқанына көнбесе, айдауына жүрмесе, көңіліңде болған аласы. Бәрімізден сұрасан, Қотанбайдың баласы, арғындардың сапасы. Қара қожа бас болып, қабылда болғайды қас. Бұқа жырау Қалқаманұлы, Хақтың үйі мешітте. Хақтың үйі мешітті. Ақты Құдай шешіпті. Арамзада төкпенің өз үйін кесіпті. Ибрахим Халил жасады. Тәңірім үйі кебені. Батырлар үшін жаратқан. Берен сауыт жебені. Сыйлай бергіл көнені. Сыйламаған күн қылар. Құдайды білмес бинамас. Құдайынан кешіпті. Құдай тағалам өзі берер несіпті. Құдайынды білген шын жаратқан құл болсан. Ұрғашының жақсысы әбжыланда есіліп, боз жорғадай болғаны. Қырға шықсам көрер деп, пана тұтар жылғаны. Ұрғашының жаманы, өсекпенен дүкен құрғаны. Құдайының ұрғаны, өсекпенен ғайбатты. Зинаменен ұрлықтан, бұрынғы өткен жақсылар. Онан да жаман десіпті. Ассаламағалейкум, қайырлы кеш Қарағанды. Бүгінгі менің оқитын алғашқы өлеңім «Тағдыр талғамы» деп аталады, қабыл алыңыздар. Арайлап таңдарым жалғасқан, өзіңді ойдан еш шығармай, тағдырым тылсымдау адасқан, сырларын мүлде ұғалмай, тағдырдың сыры бар жасырын, келеді пендесін мұңалдап, жоғалтып қапыда ғашығын, шыдаймын жүргесін амалдап, сылтауы бітпейтін тұңғиық, шалғайда бірі көп алыстау, тағдырдың талғамы тым биік, менікі тек жұрттан қалыспау. Ойлаймын жанды теңім деп, дегенмен олдағы ойламас, жаралы жүрегім менің көп, тағдырмен сорлаған тайталас. Кей кезде арумен тансам, қарамай түрінап жасына, жақындау сырласып тансам, үлкендеу сорымсың басыма. Бар шығар мағанда жазғаны, жаманы болса да кешірші, күнәһар пенденің азғаны, тағдырым мені бір кешірші. Келесі өлеңім Түлек қыз деп аталады. Осыдан бір жыл бұрын өзімнен бір жас үлкен бір қызға ғашық болғам, сол қызға арналады. Ессіз боп қалғандай еріппін сезімге, тек оның бейнесі тұрғандай көзімде. Өлеңді арнаймын арнайы сол қызға, батылым бармады жазуға кезінде. Мен онда оқысам, ол 11 болатын, арулар ішінде тым бөлек тұратын. Бір жылым зымырап бір айда өткендей күн келіп, қалыпты қоңырау соғатын. Бұралы биле, Түлек қыз билейді, дауысын шығармай жай ғана сөйлейді. Мектепті тәмамдап ол қатты қуанған, алдыда қиындық боларын білмейді. Болашақ күтеді, алдында санарман, ұшқанда ұядан жастамды жанардан. Бейнесі ақылы барлығы жарасқан, нәзіктік бойында аққудай жаралған. Ақпантик жараса әдемі түйілген, шаштары бұйралау толқындай төгілген. Мектеппен қоштасты оқушы емес ол, жүзінде күлкі бар, мұңы да көрінген. Түлек қыз ендігі мен сені сағынам, тағдырдың жазғаны амалсыз бағынам. Сен түскен оқуға мен де ертең түсемін, ұмытып қалардай шығарма жадыңнан.
Ay barakeldi.
Ай бәрекелді, қол соғып қошеметтеп отырыңыздар.